Алдағы уақытта кемшілікті жасыру келмеске кетеді. Өйткені цифрлық жүйеге көшсек, бәрі жариялы түрде жүзеге асырылады. Әсіресе мемлекеттік басқару саласына ақылды технологияларды енгізу қажет. Бүгін Астанада IT-компания өкілдері бас қосты. Олар цифрлы Қазақстан бағдарламасының жетістігі мен кемшін тұстарын талқылайды. Digital Arena форумына тілшіміз Талғатбек Әбдіқожаев та қатысып жатыр. Талғатбек, форумда қандай жаңашылдықтар сөз болып жатыр? Саламатсыз ба, Мақпал. Өзіңіз көріп тұрғаныңыздай, бүгінгі форум өзгелерден өте ерекше, өйткені еркін форматта қатып қалған қағида жоқ. Басқосуға денсаулық сақтау министрлігінен, білім және ғылым министрлігінен, қаржы министрлігінен, еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінің вице-министрлер, жаңағы цифрлық дамуына үлес қосып жүрген вице-министрлер келген. Олар сонымен қатар IT жобалармен айналысып жүрген 300-де компаниялардың 300-дей өкілі қатысып жатыр. Қазір менің жанымда сондай IT компания, автоматика компаниясының өкілі тұр. Бүгінгі форум сіздер үшін қандай нәтиже беріп жатыр? Бұндай форумның тиімділігіне де. Қараңыз, бүгінгі форум біздің мемлекеттік вице-министрлері келіп, өзіне қажетті IT саласына қандай бағдарлама қажет, қандай жобалар қажет және IT-шинтерді қолдауға дайын екендігін айтып жатыр. Бұл біз үшін, IT-шинтер үшін өте үлкен нәтиже. Біз оларға тікелей байланысып, сөйлесіп, өзіміз шешімдерімізді айта аламыз. Яғни автоматы компаниясы бойынша біз өзіміз еңбек және халықтық әлеуметтік қорғау министрлігімен жұмыс жасап жатырмыз. Бұл жерде бізде цифрлық еңбек тапшасын жасап жатырмыз. Яғни тығыз байланыста жылдың соңына дейін бітіруге тырысамыз, жасап жатырмыз. Екіншісі, Астана акиматымен бірге аутометр деген жобамыз бар. Яғни коммуналдық счетчиктерге біздің өзіміз жасаған датчиктеріміз бар. Сол жақтағы свет, жарықтың, судың және газдың сандары акиматқа барып, яғни акиматтың өзі қанша, әр үй, әр аудан қанша свет, қанша газ қолданып жатқан біле алады. Бұны уже енгізіп жатырмыз, тест жасап жатырмыз. Яғни жақын арада бүкіл Қазақстанға жайылып қолдана аламыз, енгізе аламыз. Жақсы, рахмет ақпаратыңызға. Жалпы қазір форумның бірінші бөлімі аяқталды. Форум аясында жаңа ашық микрофон сессиясы да ұйымдастырылған. Оның барысында форумға қатысушы IT компанияның өкілдері вице-министрлерге және инвесторларға сұрақтарын қойып, өзін қызықтырған жауаптар ала алады. Әзірге менде бар ақпарат осы. Мақпал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Талғатбек. Digital Arena форумындағы соңғы ақпараттармен бөліскен тілшіміз Талғатбек Әбдіқожаев.